Жасөспірімдер арасындағы суицидпен күресу үшін біздің мамандар қызылордалық әріптестерінің тәжірибесіне сүйенбек. Осыған дейін бір бағытта жұмыс істеп, алайда бірлесе күш біріктірмеген тараптар алдымен аутодиструктивті, мінез-құлықты балаларды анықтап алмақ. Біздің қандай кемшіліктеріміз бар? Біз әрқайсымыз жеке-жеке бөлек-бөлек қызмет етіп отырмыз. Одан бөлек екіншісі, енді мынау жаңағы қызылордада бұл жүйе қалай жүрді? Біріншіден, білім басқармасындағы барлық психологтардың барлығын оқудан өткізді. Психологы бар, мектеп директоры бар, завучтары бар, осының барлығын білу керек. Бірінші, мінез құлқы өзгерген балалар осы біріншіден мектепте тіркеледі. Сала мамандарының есебіне қарағанда жергілікті мектептерде орташа есеппен 3000-дай оқушы білім алады. Алайда онда жұмыс істейтін психологтар небәрі 2-ау ғана. Дені сырттай білім алған. Басқарма өкілдері штаттық бірлікті көбейтпесек, кешенді жұмыстанда нәтиже шықпайды деп алаңдайды. Өзгерістер енгізу туралы ұсыныс тағы да бердік. Мынау штат бірліктеріне байланысты. Мектепте психолог штаттарын көбейту. Ол бірінші. Екінші, жаңағы жол картасын түздік дедік қой. Жол картасында білім саласындағы мектеп психологтарын оқыту, арнайы оқыту да жоспарға енгізілді. 1515 психологты оқыту мәселесін біз облыс әкімінің алдына мәселе ретінде қойып отырмыз. Айта кетейік, былтыр жасөспірімдер арасында суицид оқиғаларының 100-ден аса дерегі тіркеліпті. Оның жартысына жуығы өліммен аяқталған. Ал жыл басынан бері тіркелген 27 суицид деректерінің тең жартысы орны толмас қайғылы оқиғалармен аяқталыпты. Психологтар зерттей келе өз-өзіне қол жұмсауға себеп болатын 100-ден аса факторды анықтапты. Алайда көп жағдайларда суицид себептері ашылмай қалады дейді мамандар. Аяқталған жағдайлар әрине белгісіз. Белгісіз ол аяқталған жағдайды қалайда болса ол белгісіз болады. Көбісіне жауапсыз махаббат. Бірінші кезеңде әрине мынау переходной возраст дейміз ғой, 13-17 жас аралықтары. Ол 13-17 жас аралықтары әрине жауапсыз махаббат. Мектепте достарымен келіспеушілік, оқытушылармен түсінбеушілік, ата-анасының қазіргі таңда жұмыс басты болуына байланысты балаға көңіл бөле алмауы, осындай себептер. Көбінше осы себептер. Жеткіншектер арасындағы мұндай келеңсіздікті алдын алу үшін 3-1 басқарма жол картасы жобасы аясында әріптестік жасасуға уағдаласып отыр. Қоян-қолтық жұмыс істейтін мамандар жеткіншектер арасындағы суицидке тосқауыл қоюға қаншалықты қауқар таныталатыны уақыт еншісінде. Мақпал Рыспаева, Ерланбек Саидов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.